Жер 2024 республикалық командалық штабтық оқу жаттығы өтті. Онда жер сілкінісі болған жағдайда өңірдің авариялық құтқару қызметтері мен құрылымдарының азаматтық қорғау қызметтерінің іс-қимылдарын пысықтады. Сейсмикалық жаттығудың негізгі мақсаты халықты төтенше жағдайға дайындау және оқыту, жалпы қауіпсіздік мәдениетін қалыптастыру. Бүгін елімізде жер 2024 атты сейсмикалық оқу-жаттығу жиын ұйымдастырылды. Аталмыш шара барлық аумақта сағат тілі 11:00 соққанда басталды. Командалық құтқару штабы жиын басталардан бұрын құлақтандыру жүйесін іске қосып, құтқару шараларының барлық мүмкіндіктерін көрсетті. Бізде дабыл бойынша бірінші кезекте Қазақстанның қай жерінде болса да осындай жер сілкінісі төтенше жағдай болғанда бірінші кезекте шығатын жаңағыдай 127 адам, сосын 27 техника бірінші кезекте қазір марш жасайды. Олар осы жерге сол колоннамен келетті. Осы жерде болып атқан төтенше жағдайды жою бойынша жұмыстарын атқарады, көрсететін болады. 258 адам, 59 техника қазіргі таңда осы оқу-жаттығуға жұмылдырылды. Сол осы әр қызмет өзіне қойылған тапсырмаларды осы жерде орындап көрсететін болады. Қалада жойқын зілзала болып, жүздеген тұрғын үйінде астында қалып қойды. 7 адам жарақат алып, оларға медициналық көмек көрсетілді. 4 тұрғын ауруханаға жеткізілді. Тағы 10 адам іссіз жоғалып кетті. Оларды іздеу жұмыстарына кинолог мамандар көмекке келді. Бүгінгі сейсмикалық оқу-жаттығу жиынының сценарийі осылай өрбіді. Іссіз жоғалғандарды табуға көмектескен қызметтік иттің бірі Боран. Бұл қызметтік иттің аты Боран. Менімен бірге 2 жыл болды қызмет атқарып келатқанына. Осы күнге дейін 14 зардап шеккен адамды табуға жәрдемдесті. Біздің жұмыс қызметтік итпен зардап шеккен адамдарды тауып көмек көрсету. Бүгін міне оқу жаттығу барысында үйінділердің арасынан қалған адамдарды осы қызметтік итпен 15-20 минут арасында тауып алғашқы көмек көрсеттік. Айтып өтелік, жер сілкінісі жиі болатын Алматы қаласының Бостандық ауданына біздің облыстан арнайы қызметтік топ жіберілмек. Олар зілзала кезінде өз көмегін көрсетпек. Ботагөз Сахитжанова, Азамат Сауханов, Ақтөбе телеарнасы.